Декабрь башында ғадәттәгіше инвалидлар декадасы старт алды. Бүгін республикада яшаушы халықның 7,5%-нан мүмкіндіктері шикленген. Оңайлы мүхит тудырыла ма? Эш белән тәкъмин итүдә үзгәрешләр бар ма? Эфирда таяны нуктасы тапшыруы студияда Алмаз Афиятов исәнмесез. Хәйерле кич, мөхтәрәм кунаклар. Шуннан да быел инде күп кенә кешеләрнең тормышына үзгәрешләр кертте. Наил әфәнде, менә сезнең тормышта һәм гомумән әлеге юнәлештә дип әйтик, нинди кыйынлыклар белән шашырга туры килде? Әйтергә кирәк, безнең предприятиеларга эшләүгә вендә, безнең балаларга да мәктәптә 4 коррекцион мәктәптә уку буенча, аннан соң аерым мондай мәктәпләрдә дә безнең күрмәүчеләр укый. Ауропа булды, тагын медучилищега, анда безнең 36 студенты бас, түбән камбада бик әйбәт оқыйлар хәзер. Ауыр болды инде, һәм студентларға да. Ләкин әйтергә кирәк, берсе дә зарланмыйлар. Чөнки без юллар таптық, аларға ярдәм итергә. Хөкүмәт безнең Татарстанның карарын чыгарған ие, субсидиялар бирергә, күрмәүчеләргә, безнең предприятияларда субсидиялар бирергә, орынын түләргә. Менә шул бик ярдәм итте. Шуңа күрә без әйтергә кирәк, эш урыннарын инвалидлар өчен югалтмадык. Кайсы бер җирдә дә күбәйттек. Бу бик әйе, яхшы күренеш, Марат әфәнде. Әгәр дә без тулаем, әгәр менә бу ситуацияны алсак, пандемия чоры дидек, монда бит инде күп кенә моңа кадәр авыр булган да, һәм моңа кадәр дә чикләүләр күп булган юнәлешләр тагын да кыйынлашты дигән сүз. Менә әлеге ситуациядан нәрсә чыгарга ярдәм итте? Біздің енді шол оптимист инвалидтар болғанға көре енді өзләре түшімейше тұрыштылар бар бір еріге, ұрамдарда да хауа сулап еріге тұрыштылар. Андар енді біздің Киров райындағы инвалидтар жамғетіне бік ярдам фонды ярдам етті. Дорога жизни деген акциялар, аларын бүтін кім ятқан, кім айырым тұрған, кім үйре алмай тұрған инвалидтарға, көп балалы инвалидтар ғайлеріне ланчбокслар білен ашамдықлар еттілер. Андар енді қазір енді акция прилагается бар бір, алар қазір теге бек ауырларға еттілер. Ендар енді ұрамдағы елғас қалған кім мұқтаж кішілері ердем еттілер ашаталар. Әкім күріш мәселелерінде, мұнда оңлашыла айы ярдам ету, әкім күріш мәселесінде ендір түшін күлікке берілі юк ма бұл ұшырақ? Йок, оптимист. Біздің инвалидар ДЦП, үйде ұтыран инвалидар да бүтінсі бірге болып, андар әлімтәлері керіп, ну, бірді түшінмейлер. Демек әлігі ситуацияны дұрыс оңлағанлар енді лақан, ярақлашқанар. Нелі ханым, сізнің өзек нәрселерден шығырләне? Саламу алейкум, рахматуллахи ва баракатух. Бу пандемия вақытта инде март месяцтан алып, ишетмәгән, күрмәгән кешеләргә ярдәм итү бик кыен иде. Ишетмәгән кешеләр, уларда менә телевидениедә сурды перевод бит юк бит уларга. Улар безгә до пандемии килә иделәр мәчеткә, Сәлях мәчетә без идек, Апанай мәчет белән эшләгән идек, Маржани мәчетә, Пятничный вагазар, этот именно сурды перевод ясап шул кешеләргә. И YouTube каналда Добрый мир для всех передачалар, как новости, бізден біле еділер. Шулай енді бік күйін болды ол кішілерге. Бік стресс, нешік шығарға, нешік сілерге. Бет МЧС-қа, мұна біз көп мұбақыт, письмалар язы президентқа, чтобы сұрды переводчыққанда болсын. Хатын қызлар иді бала таба еділер. Нешік телефон звонок ясарға. Альхамдулиле, Рустам Нургалиевич ярдәм итеп, сурды переводчик бір кішіді олар алдылар. Тағында 5 кіші біз кетірдік, көрсәттік, неше кішілерге, неше ватсаптан енді Ольга Михайловна директор МЧС, Зур Рахмат онаға, конечно, ярдәм етті. Хазір, альхамдулиле, олар ішлейдер. Но 5-кі қадар, сағат 8-ден 5-кі қадарды. А бет көбісі инвалидларға ярдәм керек. Дәулік бойы, әйе? Әйе, әйе, шулай керек дәлші енді ярдәм еттерге шул кішілерге. Ненде ярдәм еттік? Шул продуктовый наборлар пенсионерларға, малы мобильный кішілерге готовы обедлар, готовы ужинлар алып кеттік. Центр Каран Хафизов тоже бізді бек қаты поддержат етті. Продуктовый наборлар мәчет Саляхтан, Маржани мәчеттен, альхамдулиле, зор көп
куп волонтерлар булыштылар, альхамдулля, шулай бергәләшеп, шундай ярдәмнәр күрсәттек. Аңлашыла, монда ярдәм күрсәттеләр, һәм үзләре алар зарланырга ияләнмәгән, Гөлгенә, менә сезгә еш мөрәҗәгать итәләрдер. Чыннан да, ниндирәк проблемалы яклар туа, һәм бүген бит инде барыбер әле хәл ителмәгән мәсьәләләр бардыр. Дөрестән дә шулай, менә физик мөмкинлеге чикләнгән кешеләр алар никтер декабрь айында гына исләренә төшә инде ул кайбер кешеләрнең. Менә безнең гәҗит белән элемтәләре аларның ел буе дәвам итә. Менә элегрәк әле соңгы араларда бигрәк тә активлаштылар. Менә физик мөмкинлеге чикле кешеләр алар кая барырга белмәгәч газетаны җыя. Соңгы арада менә безнең шундый сөенечле хәлләр бар. Газета журналисты кайтып, тиешле беренче группа инвалидлыкны бирдерткәне бар. Кылак аппараты сұраған кішіге аппаратларны бердіртебіз. Міне, мен өзім де ғажепленем. Не үшін? Біз шалтыратқаш қына бүтін әйбір хәл етілі. Әғади кіші өзі барып, аны көрмей екен. Шуңа көремне, хоста қанелерге барғаш та, мен өзім қар вақыт журналист екенімне етмеске тұршам. Хәм шушы ғади кішілерінің не кешіргенлерін кешіріп қойтам. Міне, ярар, мен әлі еріп тұрам, көзім көрі, аяғым ері дегенде, әміне бітті шындай мүмкіннен шекілі кіші де шындай бетарафлыққа тұры келі. Біз енделігірек көзеткен ек, шатланған ек, дұрысты да шулай, міне, қойбір кішілер біздің инвалид орбаларында сәуде өзеклеріне шыға, нендейдір бейгелер бар біздің, қызларыбыз, актив біздің, шул кеуге де шығып қоялар, балалар да өстірелер, әмі лекен, кеше арасында барыбір шундай бір қатлам қала екен. Алар физик мүмкіннен шекілі кішіні оңнамаушы қатлам ол ғұмыр-ғұмырға болғандыр енді. Міне, менің ғұмырымда да көзетім. Олар барыбір бар екен. Мен баштарақ ойлаған ем, міне, башқарақ қарай башадылар енді. Аллаға шүкір деген ем, әмі ол балаларға, қазір әтиенінің балаға мұндай тәрбиесі де жетмей. Қой ауыл сеңа, ойна ол абыйның аяғы орта, сенаға шылайтма, бұлайтма деген сөз әйтірге аларының вақытлары ғұмымен жоқ. Міне шуңа көрі, біз өзі біздің тере яқта кішілерге иқтибарлы болсағы деген ойым бар енді менім. Егер ғойледе топқан жылы, туғанларында, яқынларында жылы таба екен, физик мүмкінлігі шекілі кіші ол ендеге жеткен шалтыратып тұрмай. Әмінә бұ шырда деп әйтік, Рәзілі қаным, балалар білән неші керек үшіләу? Шулай қиынлықлар қам, қоршылықлар туғандыр бетін. Әмінә сіз нәрселер білән шыраштығыз өзігіз? Әйе, біздің қызыбыз Рәния деген мүмкіндіктері шектенген балалар есебіне кіре. Қызғанышқа құршы ол еш ярымда менің генцефалит кешіріп, бек ауыр халде бір айлық комадан шықты. Әм біз шыннан соң енді күреш елін басшыладық. Міне бәлі келгенде ол әлбетті ауыр, ләкін шылай да қорқып қалмасқа, әкересінше бүттін күшіне көп етіп қауа жиып, көкірегіне күреш елін басшыларға керек. Ең бірінші уақытлары, ең бірінші секундлары оның бек мүхим. Біз бік көп ерейдірейік, әйе, біздің деген шулық ДЦП-лар, түсілік спастика бік күшілі. Спастиканы бітірір үшін тұқтап тұрға керекмей. Хамына бұл пандемия шыры қызғанышқа қоршы, әйе, біздің планларыны бұзды. Балаға реабилитациясыз 2-3 ай бүтінілей реабилитациясыз ятты, ярыянлары мене қозанларға ердік, шулай оқ маскалар, печатқалар кейіп ұлса да. Шушындай ауыр шырларда дағын ердемге келуші біз рәхметімді әйтіп кетесім келе, хәм шул ұйышмаларының барлығын әйтіп өтесім келе, кімнер білмейдір бәлкі. Ол «Ано все для детей» деп атала, барсы да балалар үшін деген организация, ол хәр елні балалар үшін хәйрие кешелері ұздыра. Үзләрі спонсорлар табы балаларға үзләрі тіккен, именно мен әші инвалид балалар үшін тігілген киімлеріне бұл әгітелер. Үзләрі хәр шимбе стоматолог ердәмі көрсетелер, үйлеріне келіп. Дауышмасам, сізді әлігі шенлікті қотнашасыз бұл? Мен екінші шенлікті. Әйе, нәрсе, нені керек үшенлік ол? Менім үшенлігім 45 ил добра деген организация білен құршыларға тұры келді мен әміне Аллаға шүкір. Олар қортлар юртларына, етім болалар юртларына әйбірлер, бейлер үшін жіплер бірелер. Кімдір өз жібіне деген бейлерге мүмкін? Әкімнің дірмін оқшасы болмаса, олар жіплер біре олалар. Хәм біз бұлдыра алған қалде қортлар юртларына, хәйір, етімлер үшін маскилар, жылы жилетлар, кофтылар бейлеп біребіз. Хәм бұл бі керекілі үшіннан да. Хәм Марсель, сенға да мұражағат тәсім келе, тапшыруларының бірсінде біз сөйлеше башлаған едік. Хәм сен еткен еді, мәселен, шулық үшләу бойынша, әліге барысыда көмел түгіл деп, мәселен, шулық үшке барып жету бойынша қиынлықлар туа деп, олға кетіш бар ма өзгері үш? Қызғанышқа қаршы олға кетіш ол бек зұр түгіл, шынки транспортның доступность ол бары бір өзгермеді.
Мен мында нече мәртебен мен шушы студияга килем, һәм нече мәртебен мен әйтәм, шулык мен бу мындагы яшлек станциясы метросыннан разъезд бастанияга күчеп утырырга автобусга күрмәүчеләргә бик авыр. Чөнки светофор тавышлы түгел. Ул светофорларны безнең белән килешеп эшләмиләр. Инде моторрак булган җиргә куялар, наверное, кеше күбрәк йөри торган җиргә куялар. Күрмәүчеләр күбрәк йөри торган җирләрдә юк. Шулай ук автобусда да шундый хәл. Моны да мин әйтеп киттем инде узган тапшыруларда да автобусның номеры әйтү урамга кычкырып торып әйтә иде элек номерлар. Аны да туктаттылар, бетерделәр. Монда мөрәҗәгать итүләр булдымы? Менә нәрсә дип аңлаталар аны? Мөрәҗәгать итүләр булды. Аңлаталар, бу средстволар уатылды. Яда исә урамда тавыш светофорларын туктаталар, әйтик. Кешеләргә кумачаулы икән ул кич белән, сәгать 8-дән соң. Бу мусор ташучы машиналар төнне белән кумачауламый, әмма бу светофорлар кумачаулый. Тавышта шушы устройстволар, менә безнең Казан сукырлар оешмасы мөрәҗәгать итте АТПГ-да. Анда инде әйтәләр, бу устройстволар уатылды, яисә эшләми. Хәтта бит кайсы вакытта маршрут автобусының эчендә дә остановкаларны әйтеп бармыйлар бит. Әйе, безнең күрмәүчеләр алга киткән кешеләр, алар теге кулланалар GPS навигацияны да, ну, барса да бит аны куллана алмый. Шуннан да шулай, һәм бу очракта, бәлки, әллә ни зур чаралар һәм чыгымнар да кирәк түгелдер монда, бәлки, кемнеңдер бер сүзе дә җитәдер, һәм тапшыруны әйе, тапшыруны караган кешеләр дә, бәлки, әлеге мәсьәләгә игътибар итәдер. Наил әфәнд, менә шуннан да бу юнәлештә нәрсәләр эшләргә кирәк һәм кемнәргә мөрәҗәгать итеп була икән, шул ук менә Марсель күтәргән темаларны хәл итү өчен. Без аны ел сайын монда Казанда үткәрәбез республиканың фестивален, анда бөтен җитәкчеләрне чакырабыз, сөйләшәбез, ләкин әле КПДСы бик юк дигән сүз, бөтенләй юк дигән сүз. Булырмы соң ул, кайчан, менә ел сайын шул бер үк темаларны күтәреп, ничек хәл ителми соң ул мәсьәләләр? 1-2 ел элек ничектер ул эшкә ничектер барып җиткән иде куллар. Эшли дә башлаганнар, автобусларда шундый бер ничә маршрут чыкты әйтә торган номерларны әйтә торган шул звуковой тавышланган нидә светофорларда булган иде. Ләкин хәзер чыккач җиһазлар юк, акча юк, тегеләр юк. Менә шундый хәзер салтау бар. Һәм ничек хәл итәргә була әлеге мәсьәләне бу хакта рекламадан соң? Татарстан яңа гасыр телеканалында той аны нуктасы тапшыруы һәм реклама киткән өчен әле әфәнде без сөйләшә башлаган идек, ничек хәл итәргә менә бу шул ук проблемалы якларны күрмәүчеләргә дип. Менә чыннан да сез кайларга мөрәҗәгать итеп карадыгыз һәм ни өчен менә бу җыелыш кысаларында гына кала ул хәл ителмичә? Сорулар оешмасы безнең шәһәр җитәкчеләренә, район җитәкчеләренә аңар мөрәҗәгать итеп торалар. Хәзер инде без уйлыйбыз хөкүмәткә махсус киңәшмә оештырырга, шунда резолюциялар кабул итеп, шунда җитәкчеләргә безгә шуның турында хәбәр итәргә. Һәм монда бит әле уңайлы мохит программалары да бар. Гомумән, Марат әфәнде, сез ниндирәк каршылыклар белән очрашасыз? Мәсәлән, шул ук монда күрмәүчеләрне аңлашыларга шул ук тавышлар белән транспорт мәсьәләсе дә бар. Ләкин барлык җирләргә, шул ук мәсәлән, сәүдә үзәкләренә, хастаханәләргә, башка җирләргә барып җитү дә бик зур проблема бит әле ул күпләр өчен. Хәтта менә өеннән чыгу да әле күпләр өчен шул ук бик катлаулы мәсьәлә. Менә монда ниндирәк алга китеш булсын өчен нәрсәләр эшләргә кирәк? Иң зур проблема күп инвалидлар, алар 3-нче, 4-нче, 5-нче этажларда торалар. Шуңа күрә инде мин мөрәҗәгать иткәнем, хатларда язганым, менә яңа өйләр төзелә торган вакытта фундаментны сала башлагач, аңар һәрбер өйгә квартирование ясарга кирәк. То есть мин ничә мәртәбә күрдем, полностью адаптированы өйләр, яңа өйләр, менә Айдарова 25-нче өйдә булдым, прямо урамнан өстерәп кертә кешене. Подъездга, но ул өйдә бер инвалид та юк. Кем өчен төзелгән бу өй?
Неге ол инвалидлары берілмей? Әлбәттә бит ол инвалидлары қосаны қалары андары кейбетке шығар үшін, олары ненде күш керек, ненде күшілерге мұражағат етіп, сұрап, түшірге үшін, олары бек зор проблемы. Шоңа кірі ол вопросыны көйтеріп шығар керек, тоған бір мәртебі, ел сайын. Ол проблема қошан болса да ерішіге тешпет ол инвалид табет үстелі тұра. Қазір бек көп инвалид балалар, оларының коляскалары білен көп лифтларға сөймей. Олар коляскалары кейін болашансын. Я коляскаларын кереген текірмешілерін сөйтері тұр келі. Андар орамаша қашансын кері текірмешілерін қоя алар. Шынды проблемалар да бек көп. Андар енді, мені әлі әйтіп кеттігіз, транспортта да бек зор проблемалар, адаптированный транспортлар бегес. Андары енді толерантный отношение водителер арасында да әлімді албара керек. Олар я остановқын ұзып кеттелер, я келіп тұқтамайлар, я бірді қарамайлар, инвалид қысылып қала қой вақытын ешеклеріне, бірді ошығалар, мені гонка шекелі енді бірсі-бірсін өтіп кетті, андар бет инвалид бет тұтылып, еғыларада мүмкін ішінде, автобустарда еғылалар, сонда мүмкін нәртілі ситуацияларыны полностью проработып қорға керек. Андар енді, әгер де неде проблемлер болса, полностью пакетным образом министр транспорта язара керек, ол білсін біздің инвалидларын проблемларын. Мұнда язу білінгіне бір, сіз әйткен бітәлі мүнәсәбәт та бар, шолық өртүшілерінің дейсіз, аны бітін язу құна қалетлерді атырған мәселі әтігіл. Білмемін, ниндерек мүнәсәбәт, біз қоман неделігі мәселені көтерәбіз. Шынан да менталитетіні деп әйтеймі мұнда, әкішілері қората қорашыны өзгерту деген көрінішке біз бірер қошан барып жете алырыз мекен? Дүрістенде шолай, мені мен Марат сөйлегенде де шындай фикірге келіп тұрдым. Бұл бит қоядыр документ етіп, кімдер ішітсін үшін ғана түгіл, әр кішінің өзінің көңілінде болуға тиіс бұл. Автобусда да бетінде тоқтады, тігі водителіне сөйлеше тұрғаны, көре тұрғаны, тоқтатығыз, анда бетінде бар, арбалы кіші бар, тоқтады ере керек. Егер дәрреу келіп, біз шулай тұрып, автобуса шулай бір өзін шулай етіп, автобусын сілкетелсен, қар кіші, қар кішіні яқыларға тиеш. Мені ол меңа қоғалмай бұл проблема деп қолыңны мотор етіп басып тұрып, наушын кейіп кіні. Автобуста жүріге ярамай, иқтибарлы боларак керек. Ол біздің қар бірі бізден тұра, менім қатта мен қойшақта, менің шол мүнәсәбәтіні көріп күңілді тұла менім. Кішіге қорақта иқтибар боларға дейш. Біздің бар бір бүтіне бәлебіз біздің тәрбиесіздіктен. Біз қат, ешлер біздің гіл ұрын бермейлер екен алар, біздің заманда біз босып барадырық, біздің ұтыру яғдай біреді. Қазір ешлер түнгі сменадан іштен қойтқан шекелі, мені кіріп ұтырып, құлақларын атымалып, таяқлы кіші басып тұрамы, ойақлы кіші басып тұрамы, мені ойлаушы да ек. Мені біздің бүтін, мен енді қаман қабатылап әйтем, баланы үстіргенде үстіріге керек. Міне қызым ма, ұлым ма, шулай дейіп. Міне шулай деп дұрыстап тәрбиелеп жіберсек, біздің біріне проблема да келіп шықмай. Ол тігі сен үстірген балаң зүр турай боларға мүмкін. Ол әйтешек, әне еткені меңа деп. Міне мен өзімнің балаларымы да алар әйтелер. Міне біздің мектепте бір малайның нендейдір аппарат кигендей. Менен айкірінген оңнатам, қызым, білесің ме? Аллаһ тәғала кішілер, міне шундай кішілер бар, мындай кішілер бар. Аллаһ тәғала андайларына не үшін бере? Міне сіздің мектепке ол малайны кетіргенлер, міне менің әлі құлағым ішті, көзім көрі, аяғым жүрі, Аллаға шүкір деп башқалар, шүкір етсін үшін кетіргенлер деп. Міне шулай тұр балаға ебетлеп сіңдірәлсек, біздің бұл проблем болмасы еді. Мәселен, Наил Абинондағы мәтінәнің, аның ешінде кішінің, мәселен, қар кішінің шындай бабасы болырға мүмкін. Әйі, мұнда тәрбие мәселесі мүхим ролдір. Олар аңлашылы әлі бет балалар білен мүнен ендерек мүнәсәбәтте болырға керек. Алар бет әлі, мәселен, ештешілері оңла бітірмәске мүмкін. Мүне, сіз неші көлесіз, балалар білен ойыруша әліге мәселе бойынша жұлық әлі біздің қолық әзір түгілмейкен мұны қабыл етірге? Білесіз, мәрмәне біздің шестайда председателі біздің шағырда ол мәктәплерді жәрей. Мәктәплерді балаларға көрмәушілер тұрында сөйлей. Нешік бәрінгә шығы ұстаталар, нешік елға баралар. Хәм білесіз мәқаранда көрмәушілер көбісі әйтәдер, қазір бізіні де орамда көргәшті, ондағы мәктәп кет балалар, шығып бізге ердәм етәр. Бек қақсыз өз әйтәсіз, дұрыс әйтәсіз. Біз аны мұны күн сайын кіріс шонасы тұрда сүйреп тұрға керек бет. Балалардан башларға керек қазір. Үлкен кішілер қойса бірсе, енді қазір олар түкінікен шолай, оларны енді бір нешіктер бөтеншай қарашын өзгертіп көбісінің болмайдыр қойса бірсінің. Міне балалардан башласақ, ешлерден башласақ, бек оңай бек пайдалы нәрсе болады. Әйе, мына бұл сұрауын Разилеге де берейік әлі. Иелешсең, иелешіп кетелер, башында ғана қорқып қалалар. Біздің бұл ең зор жаңалық болды, біздің ранее біз
Гади балалар белән сау сәламәт балалар белән бер садикка йөри башлады. Балалар бакчасына аның беренче тапкыр беренче килгәч тә минем балаларның реакциясына шок каттым балалар. Кара әле аның кулы да безнең төсле беттиләр, безнең хәтле беттиләр, кичкене дә түгелделәр. Мин иң алда нәрсә әйтергә белмичә калган идем. Аннар алар ки ияләшеп киттеләр. Рания, менә монда кара иде, менә монда кунлыкка барабыз, иде монда уйныйбыз, иде беседкага керәбез дип. Ияләшеп киттеләр. Әтиәниләрнең дә карашлары начар димим. Бик яхшы башында иң алда куркып торганнары, я бик авыр бала килде ди. Безнең Раниябез алай ук авыр булып күренми. Ияләшеп киттеләр. Бик матур бергә уйныйлар, уйнаталар, тырышалар. Һәм Рания дигән менә инвалид бала, һәм сәламәт бала дигән бугә бүләргә кирәкми. Димәк, әйе, монда бәлки сезнең очракта Гүлгән әйткәнчә, әтиәниләрнең балаларын дөрес тәрбияләү дигән күренештә бардыр әле, монда балаларның менә шундый реакция булуларындадыр. Шуннан да. Дәүләт тарафыннан да бит шундый бакчалар ачыла башлады, мәктәпләр ачыла башлады. Сау сәламәт балалар янында укыту яклы бит инде дөрес әйбер ул. Ул без менә әтиәни җиткезмәгән әйберне мәктәптә күреп, ул хөрмәт итәргә өйрәнә. Менә күбрәк бит инде безнең физик мөмкинлекләре чикле кешеләр үзләре турында сөйләсеннәр идем. Мин менә Рөстәм Нәбиевның гына күз алдына китерик. Аякларын югалткан җегет нишәттер бу күпме кешене артыннан ияртеп бара. Безнең Татарстанда да бардыр ул андый кеше. Менә шундый кешене табып, үрнәк итеп куеп, менә мәктәпләргә класс сәгатьләре бар буладыр инде улаймы. Менә шул класс сәгатьләренә чакырыгыз, например, чакырсыннар. Декада инвалидов та. Мирихан Бабирек, мына үзәк, бәлки шундыйрак юнәлеш буенча да ниндирәк эшләр алып барыласызның, бәлки шуңа игътибар бирергә кирәктер. Монда бит инде аңлашыла ярдәм итү ул бик мөһим. Ә менә шулай эшләү, аларның әтиәниләре белән эшләү, шулай ук менә мөнәсәбәтне үзгәртү буенча да нәрсәләр эшләргә кирәк сезнең? Менә президент Рустам Нургалиевич бик зур эш бирде безгә. Алхамдулилла, бөтен Татарстан кешеләренә дигән сүз халяль как образ жизни. Менә популяризация халяль тормышны. Халяль тормыш рәвәше. Вот концепцияны без яздык. Альхамдулилля, 9 декабрьдә була шул конференция, Россия конференциясы. Ничек кирәк эшләргә, ничек кирәк торырга, ничек балаларды өйрәтергә, тәрбияләп, уларны үстереп, шундый духовный, сознательный кешеләр булсыннар өчен. Менә безнең миссия, как Центр оказания помощи, да, игелек дөньясы дигәндә, равноправное включение шул кешеләрде кем коляскада, кем күрми, кем ишетмәгән кешеләрдә именно менә социаль тормышка, духовный тормышка, да, оздоровление шул отношения между кеше арасы и общество арасын. Бар шундый предложение, бездә уже совет булсын, совет независимых экспертов по доступной среде. Анда инде архитекторлар да була, Наиль Ибрагимович булсын, Марсель Эфенди булсын, менә безем уважаемый журналист булсын, Марат Эфенди ярдәме эштән булсын, альхамдулилла, безем волонтерлар, ишетмәгән, күрмәгән кешеләр. Шулай утырабыз, остановкага киләбез, карыйбыз, акт язабыз, шундый предложение бирәбез. Улар ярдәм итәргә бик мөмкин. Әйе, анда монда бәлки анда просто кирәк бетмәү бардыр. Әйе, җиткерә белмәүдер. Әгәр дә Марсель, без менә шулай ук инде әлеге декаданы алсак, ниндирәк эшләр эшләнсен иде? Менә сез әйтеп һәм эшләнергә теләгән ниндирәк юнәлешләр бар? Менә шушы декадага гына безне алалар инде искә. Минем бер мөрәҗәгать итәсем килә. Әйе, мәктәпләрдә дә бик әйбәт дөрес ул эшләү. Әмма ләкин менә монда студиядә булып, минем мөрәҗәгать итәсем килә ТНВ телеканалына һәм Илшат әфәндегә дә. Менә социаль роликлар эшләргә кирәк, күрсәтергә кирәк. Андый социаль роликлар бар алар, интернетта да бар. Әмма менә безнең үзебезнең телевидениедә халык өчен, простой халык өчен социаль ролик эшләп, күрмәүчене ничек озатырга була? Коляскада булган кешене ничек озатырга була, ишетмәүче кешегә ничек ярдәм итәргә була. Менә шушындый роликларны эшләп, менә халыкка чыгарасы иде. Менә бу мәгълүмәт җитеп бетмидер бит әле шул. Җитеп бетми, чөнки мәгълүмәт бит, ул килә менә шушы декада вакытында гына. Башкача безнең турында инде телевидениядә сөйләмиләр. Рәхмәт әйе, менә хәзер сез безне чакырасыз, сөйлисез, әмма киләчәктә дә телевидениядә бу инвалидлар турында сөйләсәләр. Һәм бу чыннан да бик яхшы тәкъдим. Һәм монда декада белән чикләнеп калырга кирәк түгелдер. Алга таба да әлеге роликларны башкарырга. Һәм китап турында әйтмәдек. Наил әфәнде, сез әле махсус китап турында да мәгълүмат җиткерсәгез иде. Беләсезме, безнең Россия күләмендә бик күп хәрби дингә халык тартыла.
Шуңар көрә біз китапхана біз Татарстанда бик көп дини китапларда, мандай оқу китапларда, былай нәфіс китаплар бітілісін басамыз, язабыз да, тауышқа да, Брайльша да. Бізге Кавказ республикаларынан, Мәскеуден, Санкт-Петербургтан көрмеушілер, олар татарша біле, қайсысы ислам ирәне ясы келе, біздің китапларын алып оқилар. Русша қырқ әнне басырға сырағанлары. Біз аны мұна қазір спонсорлардан ақша жиып, бір тейінде ол хекімет ақшасы тұғыр, бюджет ақшасы тұғыр, спонсорлар бізге ақша жиды. Біз мұна кешегіне бірінші экземпляр бұл китапны шығардық, Қар-әнні орыс тілінде. Бұл китаплар біздің қазір кейтеші кейінгі ұлдан соң бітін Россия көлемінде, бітін республикаларға, Мәскеуге, Санкт-Петербурга, бітін шахарларға. Хам тамашашыларға да көрсетек әлі китапына, бұл бірінші экземпляры деп аңлайды? Бірінші экземпляр. Бірінші тапқырыл рус тілінде мұна тулайын басыла. Әлі китап. Әйе, шыннан да бек керекілі, хам бек мұхим үш, демек, мұның біләңіне тұқталмасын, оға табада. Барсын еді, күлгіне, нәтиже осап айтсек, мұна мүмкінліклері шекіленген кішілерінің тұрмышын жеңіл әйтуден әрсе тойын ұтасы болға тиеш. Менің ойлауым ша, мұна біз бетінде сәлемет шоқты сәлеметлікнің қадырын білмейбіз. Мұна біз тұрмышын жеңілгені бара деп ойлайбыз. Шоңа көрі, хәр кішіден иқтибарлы болсын, өзінің бүгінгі кім білінгені түгіл. Өзінің келешегін де ойласын, тере еқта күшілерге де иқтибарлы болсын. Міне біздің бутикады вақытта ғана түгіл, башқа вақытта да бәлкі біздің бір күшіне ердем етіп жіберуі біз әні тұрмышында зор рол ойнарға мүмкін. Шоңа көре күшілерінің бір-бірсіне мәрхәметлік болырға тиешті бойлымен. Бізге енді бұнда етіп кеттілер, дәулет тарафынан да ердем көрсетілі деп, бар бір деген күші ролі көп. Күші фактор көп рөлін ойнай. Шынанда шулай қам, әлігі үшілер декады біләңіне шекіленмәсін еді, мүмкінліклері шекілі болғанларының тұрмышта шынанда шекілері оз болсын еді деген тілекте сау болашабыз. Есенлікте көршірге ясын.